WhatsApp'тағы осы функцияны міндетті түрде орындап қойыңыз. Мына бір 3 точканы басамыз, төбесіндегі настройкаға кіреміз, төменге түсеміз. Данные хранилищаны басамыз, төменге түсеміз. Качество загрузка фотодан наилучшее качество фотоны таңдаймыз, сақтаймыз. Кейін бір суретті міндетті түрде WhatsApp'қа жіберіп көреміз. Міне мен мына бір картинаны таңдадым. Поделиться етіп көрейін, қалай шығады екен. Өте жақсы качествосы шықты. Сіздер де жасап көріңіздер. Келесі видеода мен тағы да осы WhatsApp'тың фишкаларымен қандай функциялар атқаратынымен бөлісетін боламын. Каналға тіркеліп қоямыз, лайк басамыз, комментарий жазамыз. Сіздер тағы да қандай WhatsApp'тың фишкаларын білесіздер, осы видеоның астына комментарий қалдырып жазып кетіңіздер. Біле жүрейік, білмейтініміз өте көп, білімді болған өте жақсы. Істеріңізге сәттілік, күндеріңізге амандық тіледім. Іске сәт.